Қазақ киносы тарихындағы танымал фильмдердің бірегейі Гауһар тас деп айтсам артық айтқандық болмас. Соны 1975 жылы түсірілген фильм әлі күнге дейін қазақ экранынан түскен емес. Бұл фильмнің қалың көрерменді жаулап алудағы басты құпиясы неде? Кинодағы отбасы құндылықтары туралы түсінік бүгінде өзгерді ме? Осы және өзге де сұрақтарға бүгінгі бағдарламада жауап іздейтін боламыз. Ассалам алейкум, құрметті көрермен. Сіздермен бірге әңгіменің ашық бағдарламасы және мен Дәурен Бабамұрат. Ал ендеше алғашқы қонақтарымызды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Белгілі жазушы, қоғам қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Гауһар тас фильмінің авторы Дулат Исабек мырза. Және де педагогика ғылымдарының кандидаты Сараш Қоңырбаева ханым. Тақырыпты бастамас бұрын біздің журналистер дайындаған арнайы блицке назар аударайық. Өте күшті. Бұл кино өте маған қатты ұнайды. Жаңағы ол жерде Гауһардың, жаңағы оның жолдасы, қайнысы өздерінің рөлдерін өте жақсы сомдап шықты деп ойлаймын. Иә, әрине көрдім. Қазіргі уақытта қазақ халқының кинофильміндегі үздік туындылардың бірі болып саналады. Қателеспесем, ол фильмге қазіргі уақытта 40 жыл болып отыр. Екеуінде ойнаған нелері бәрі ұнады. Ол өзіміздің мына болашақтан келешекте өсіп жатқан бауырларымызға, іні қарындастарына, бәрімізге ол үлгі деп ойлаймын. Жібектен кейінгі вот классикалық кинотуындыларына жатқызуымызға болады. Әрине, актриса да ол кісінің киінуі, ойнауы өте жақсы деп ойлаймын. Естіген, бірақ айта алмаймын. Бастан енді ол ана тірлікке берілген адам болғаннан кейін бір атын терлетіп тастағаннан кейін ұрып жібереді ғой. Енді ол өзінің әрбір ер адам өзінің затына тиіскенін жақтырмайды ғой. Соған қарай білмеймін, бастан меніңше басқаша жолмен де қарастыруға болатын еді, ұрудың қажеті жоқ. Жоқ, көрген жоқпын. Естуім бар, алдағы уақытта көрем. Жалпы жақсы шыққан фильм қайнысы, жеңгесі, ағасы туралы ғой енді. Негізі енді жас жігіт әйелінің қадірін білмейді ғой енді жас кез болғаннан кейін. Кейін түсінеді ғой енді біздің жасқа келгенде. Дулат аға, бұл фильм 1975 жылы түсірілген екен. Ол кезде мен әлі дүниеде жоқпын. Бірақ та дегенмен осы тақырыпқа дайындық барысында өзім бұрында көргем, арнайы тағы да бір рет фильмді қарап шықтым. Қаншама адамдармен тілдестік, сөйлестік, ақылдастық. Көрмеген қазақ кемде кем бұл фильмді. Сөздің шыны керек. Ал енді сіздің шоқтығы биік шығармаларыңыздың бірі, жалпы осы Гауһар тас повесі дүниеге қалай келді? Гауһар тас әнін мен Алматыда жүргенде бала кезімнен бастап 10-100 рет естіген шығармын, 1000 рет естіген шығармын. Бірақ әскерде жүргенде ол енді орыс орманының қалың жыныш орманының іші батальон охраны дейді бізде. Сол жерде тұрып таң ертеңгі ілік постыда тұрғанмын. Қолымда автомат, военный объект. Сол кезде ар жағынан деревня бар. Таңғы дауыспенен Маяк деген радиостанция, ең күшті радиостанциялардың бірі. Содан Бибігүл Төлегенова Гауһар тас әнін айтып жатыр, құйқылжытып. Елге деген сағыныш, орман ішіндегі жалғыздық, қауіп-қатер жан жағындағы. Өйткені военный объект талай адамдар атып кетіп жатыр ол жерде, автоматын тартып алу үшін. Сол кезде Бибігүлдің дауысы ерекше естілді. Бұрын естімегендей болды. Көзімді сол кезде жас шығып кеткенін байқамай қалдым. Бірдеңке жазу керек болды, басқа ешқандай тапсырма жоқ, басқа ешқандай арман ештеңе жоқ. Болды, жазу керек. Қалай болғанда да мақала жазасың ба, эссе жазасың ба, Бибігүл туралы бола ма, жоқ, ән туралы бола ма. Сонымен ән туралы болды. Әннің сұлтаны, әсіресе Бибігүлдің орындауында қандай ол кезде, жас кезінде. Содан етігімнің қонышында дәптерімді салып жүріп, не Ленинский комната бар, соған барып жазамын қол кезде, қол бос кезде, немесе
постта тұрғанда гайсты оқуға темекші оқуға қақым жоқ. Дәптерімді қолышыма салып алып жүремін дағын, арқамды қабырғаға тіреп қойып, ешкім көрмейді ау деген кезде, екі қарап бір шоқып, қарға сияқты сөйтіп жүріп жазған повесть үйде тұр, дәптер тозып кеткен, қонышқа сала-сала өзгерткен жоқпын. Алдында дала еркесі болған, кейіннен әскерден, мендікі бір жылды қой енді, университетті бітіргенде кейін. Кейін Калинин қаласында офицерлік курстан өттім дағын, қайтып келіп, Жұлдыз журналына бердім. Сырбай Мәуленов, редактор, Рахматұлы Райымқұлов бөлім бастығы, проза бөлім бастығы. Осы жерден жеті қоян тапқандай бәрі қуанып, Гауқартасты жасқын ғой қайда, 24-те міне. Сон жәріліп жіберіп еді. Кейіне кітап болып шықты, кейіне қазақ фильм, бір жастардан бір жаңа бір сценаристердің тобын жасайықшы деді. Бәрі де ескі тақырып болып көтті, жастар не дейді екен, осыларды шығармаларын екрандап көрейікші деген ойманын Султан Қозжығып бар. Камал Смайлов, директор театра, Госкиноның бастығы, Ақым Таразиев, бірінші секретар, ол өзді кинематографистер одағының. Сонымен әйтеуір осы фильмді қолға алатын болды, Москваға жіберді, Болышеваға. Сөйтіп сценарий жазу керек болды, тапсырма солай болды. Біраз екі-үш ай оқыттық деді, енді сценарий жазасыңдар деді. 4-5 жігітке солай тапсырма берді, ішінде солардың іріктеліп шыққан Гауқартасты. Сарасқан, сол жердегі мәселелер, отбасы құндылықтары, ұлттық құндылықтар мәселесі әлі де өзекті ме? Осы тұрғыдан келгеніңізде фильм. Жақсы, сұрақты дұрыс қойып отырсыз. Бұл күн тәртібінен түспейтін мәселе, отбасы құндылығы деген күн тәртібінен түспейтін мәселе. Мейлі қай ұлт болсын, қай мемлекет болсын. Осы біз бала кезімізде көрген осы фильмде әдемі бір әкенің, қамқор әкенің өзінің отбасын өзі басқаратын, өзінің балаларын дұрыс жолға салатын бір қатал әкенің және соның ығына көнгіш біздің қазақы ананың бейнесі әдемі. Кішкене тоң мойындау, томырықтау үйдің үлкені, сезімге толы бұл балаң жігіт қайнысы, әдемі әсерлі келіншек, біздің салтанат. Сол біздің бір алдыға қойған өмірімізде идеал болды десек болады. Әкенің барлық нәрсені өзі билеп шешетіні, ананың әкеден аттап кете алмайтыны, екі әйелдің бір-біріне деген қамқорлығы, сонда қарасаң жылағын келеді. Сол бейне қазақтың ортасында әлі де бар. Сол сақталу керек. Бұл кинолар біздің тәрбие құралы ретінде өмірімізге керек деп ойлайым. Тастанның әкесіне парторгтар, әкім қаралар келіп қайта-қайта сөз салады ғой. Бригадаға қосыл, таудың басында жалғыз үй отырасың ба деп. Сонда сол жерде енді фильмнің желісі бойынша менің түсінгенім, Тастан әкесі екеуі бір артта қалып қойған, бір ойы жетілмей қалған, немесе қараңғылықта бір 19-шы ғасырда қалып қойғандай болып көрінді. Кеңестік идеология ғой енді. Кеңестік идеология тұрғысынан. Ал енді бүгінгі 21-ші ғасырда тәуелсіз қазақтық идеологиядан қарайтын болсақ, менің ойымша керісінше мәселенді, дәл қазір кеше мен фильмді тағы да бір қарап шықтым, бүгін қарасақ, менің ойымша Тастан керісінше дұрыс деген секілді. Қазіргі таңда енді бәрі жекешеленіп кетті, қазір малына еге болатын, жеріне еге болатын, ұлттық құндылықтарды сақтайтын, отбасы құндылықтарды сақтайтын ер азаматтар азайып бара жатқан кезде керісінше Тастанның образы бір шоқтығы биік, бір ерекше азамат сияқты көрінді. Енді ол сценарийді жазудың үстінде айттым ғой, және орталық комитеттің осы қинауыменен жалпы комплексный бригада деген енгізілген болатын. Кейін үшінде топталып отыратын жері, менің Олегімге шейін жүрегімді тырналай, сыздатады. Мен осы эпизод басталғанда мен балконға шығып кетем, осы уақыт шейін. Сол біттау дегенде қайтып келемін. Ал бірақ сол кезде керек болған шығар. Енді келіп Тастанды сол жерде бәрі кінәлады ғой, әкесі екеуін. Сен мұсылмайсың деді, сен едина личниксің деді, сен өзіңнің малың үшін күн көріп жүрсің деді. Ең арысы иілмейтін Тастанның өзін иілдіргендей қылдық бәрін. Ең соңында комплексті бригадын арылатуы,
көруі, кішкентай екі қыз бар ана ойнайды. Ол менің егіз қызы Майман Шолпан 75-ші жылы түсірілген, оғы 4 жаста. Соны біз әлі көргіміз келіп тұрады Айман Шолпанның өзі де. Үйлі баранды, балалы шағалы. Енді сол қызды комплексін бригадын аралауының өзі, сен бізге келейін деп тұрсың ба деп, ана Лола Абдукаримованың айтатыны Айшаның. Мен білмеймін деп, әкесіне келіп айтатыны. Ал сонда балам не істемексің, фильмнің соңында ғой енді. Балам сонда не істемексің, сен салтанатқа бар, өзің бар, қайт. Дегенде, ал енді қиын болса, Айшаға барасындар, мен келісіп келдім деп. Балам сонда сол жаққа қосылмақсың ба, ал басқа малымызды қайтеміз. Менің анан екеуің өміріңіз көп қалған жоқ. Қазақты қайтеміз дейді, артта қалған. Сен екеу, сендерге керек дүние. Мен өзім үшін жинап жүрген жоқпын. Сендерге керек. Дегенде, білмеймін деп атқа мініп баратқанда, балам, енді бір адамдық жақ енді. Сен салтанаттың бағалай алмадың ау. Тұңғыш рет әкесі осын айтты. Сол кезде, мен сіздің ұлыңызмын ғой. Мен сізге тартып туғанмын ғой. Отып, сен концовка бетін бала. Содан кейін барып, әкесінің айтатын атақты өзің сөзі бар. Егер де жер бетіндегі адамдардың бәрі тек әкенің айтқанынан өмір сүретін болса, мына тіршілік өзгерсіз қалмас па еді балама деген осындай сұрақ беріледі. Міне сол сұрақтың төңірегіндегі жазылған сценарий адам. Ал мен қазір сіздердің назарларыңызды экранға бұрғым келіп отыр. Фильмнен қысқаша тағы да бір үзінді көрейік. Тастан, өлең айтшы. Немене? Бір өлең айтшы естейін. Бір айдан демалысқа шығады. Үкімет еңбегімді атаусыз қалдырған жоқ. Орденім де бар. Жыл сайын сыйлықты береді. Радио қабылдағыштың әні алтауы тұр. Бірақ бірде біреуі сөйлемейді, дүкенде батарея жоқ. Қалай айтсың, олай айт, болашақта бәрі де бригадаға көшеді. Ай сәулесі түсіп тұрғанда шомылған жақсы дейді. Қой, суық тиіп қалып жүрер. Салтанат, саған не болды? Ол ұрды мені. Әттеген ай, күреңнің маңдайына тағатын шашақты бітіре алмадым. Оның рас. Шашақты бітіре алмадың. Мен қазір ортаға біздің келесі қонақтарды шақырым келіп отыр. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Гауқартас фильміндегі салтанаттың ролін сомдаған Жанна Қуанышева ханым. Және де педагогика және психология ғылымдарының докторы Күләш Оразбекова ханым. Жанна ханым, ол кезде жасыңыз неше деді? Сіз фильмге қалай келдіңіз, кастингтен қалай өттіңіз? Это «Гауқартас» не первая моя картина, третья. Я начала сниматься в кино в 12 лет, а когда проходила пробы на фильм «Гауқартас» на роль «Салтанат», мне было 17 лет, я заканчивала 10 класс. Дегенмен актерлық шеберлігіңіз ең жоғарғы дережеде, ең жоғарғы деңгейде болған. Жалпы өмірдегі сіздің образыңыз салтанаттың образына келеді ма? Жоқ әлде мүлдем басқа адамсыз ба, жансыз ба? Вы знаете, честно говоря, вообще я городская девочка, которая занималась спортом. И, в общем, была незамужняя девочка, школьница, и поэтому, ну, совсем я не подходила для того, чтобы сыграть эту роль, наверное, на первый взгляд. Но вот по внешности, может, подошла. А с другой стороны, проходят годы, и я вижу, я смотрю уже отдельно, отстраненно на эту девочку и думаю, наверное, хорошо, что я была такая молодая, такая наивная, такая чистая, такая естественная, потому что я не актриса была, а просто человек с улицы. И я благодарна этому
фильму, который сделал из меня актрису профессиональную в итоге. Бүгінгі тұрғыдан сіздің салтанатқа деген көзқарасыңыз қандай? Мен психологиялық анализ жасайын қоғамның. Енді Дастан екінші жанағы қоғамның адамы деп айтайық. Бұл біздің нағыз қазақтың ұлттық мінезі бар, ұлттық жанағы өзінің қарым-қатынасы бар, ұлттық тәрбиесі бар, еркек еркек болу керек. Неге ол атқа соншама жанағы мән берді? Ол оның қатыгездігі емес, оның білімсіздігі, сана сезімінің төмендігі емес, сол кездегі қоғамдағы қазақтың, еркектің жанын алам десең, атын ал деген. Осындай ұғым болған. Сондықтан ол аттың қиналғаны, оның жанының қиналғаны. Бірақ екінші қоғамның жанағы психологиялық жағын алатын болсақ, салтанатты. Салтанат ол атқа мінгенде ақылсыздығынан мінген жоқ. Не болмаса білімсіздігінен мінген жоқ. Ол жанағы о кездегі қазақтың сол қоғамдағы мал жаны да болды, тамағы да болды, киімі де болды, байлығы да мал болды. Олар малды қарады. Сондықтан мал жоғалғанда оның ойында жаңағы малдың жанынан көрі, жаңағы адамдардың жан сақтап отырған ана малды аман сақтап қалу үшін дайын тұрған атқа мініп ол шауып кете берді. Қазір онда мен сіздердің назарларыңызды кезекті сюжетке бұрғым келіп отыр. Ай яру сен айтшы, айдың гүлі сен айтшы, ақ елге ақ қайын сен айтшы. Құс болып ұшайын, бір қабар бер жайым, күн болып нұрды құшайын. Сен берген естелік ақ көңіл айғағы, сақтармын жүректе мәңгілі. Күн болып күлім деп құшақты жайдағы, кел жайым атқандай таңгүлі. Ай яру сен айтшы, айдың гүлі сен айтшы, ақ елге ақ қайым сен айтшы. Шайнама ақыл жоқ. Ал жара ғой жазықсыз жануарды. Одан не шығады? Ай, адам болмассың сірә. Мұна түріңмен әйел алып та маңдытпассың. Шалбар киген бір алыбастығы кездессең, жаулықты сен саларсың басыңа, шірік неме? Бәрібір сіздерші өмір сүрмем айтқаным айтқан. Өзіңше сүр өмірді ақылдырақ болар мекенсің, есуас. Мен есуас емеспін. Жасаған. Айнал, айнал, тұрамасын! Олғандай қылыш? Міне мұнандай. Бұның несі бар? Мұндайдың талайын жасағамын. Алағаның қолынан келмейтін сияқты. Оны қайдан білесің? Айтып көріп өдім, керек болса өзім жаса бол деді. Қазір ақ жасайын, ұстай тұр. Қазір керек жоқ, кейінірек. Одан да доңын бұратаршы. Ендесе ортаға үшінші жұпты шақыратында уақыт келді. 40 жылдан кейінгі кездесу деп айтсам да болады. Ортада салтанаттың ерке баласы фильмдегі Қайыркен. Сапарғали Жәкішев мырза, Қазақстан Республикасының құрметті құрылғышысы.
Және де фильмдегі керемет әндердің орындаушысы Сажида Ахметова ханым. Сапарғали аға, фильмде соңында керемет ойнадыңыз, бірақ та сол фильмнен кейін сізді актерлық саладан мүлдем кетіп қалды дейді. Сол рас па, қайда болдыңыз, қайда жүрдіңіз? Бүгінде Қазақстан Республикасының құрметті құрылышысы екенсіз. Ну, вообще-то я после Гаухартаса снялся еще в трех фильмах. Две главные роли, эпизоды. У Шарипа Бессимбаева во втором фильме «Возвращение сына». Потом я снимался у Корсакпаева в «Погоне в степи» молодого красноармейца. Там меня убивают. Потом я снимался в телефильме по заказу Гослерадио «Родные степи». Правда, снимался он почему-то в горах. Ну, а после этого я уже, когда работать начал плотно, как бы профессионально, пошел в науку, у меня уже больше не было времени на кино, честно говоря, потому что кино – это не было моей профессией, это было мое хобби. Но с тех пор я, вот говорю, учился в Москве, в аспирантуре, потом работал очень много, как бы, и добился определенных высот вот, в строительстве, вы знаете, в конструировании. А актер я, это просто счастливый случай. Я не профессиональный актер, у меня нет образования специального. Как бы, и здесь... Но когда рядом такие люди, а еще такая женишая, как не влюбиться? Спасибо. Я так считаю, что... В каждой семье должна быть джинге такого плана, ее должны любить. Да. Человек да. Молодой, тем более молодая девушка приходит в семью, если ее не любить, то семьи не будет. Манаксының ойнаған ролі қазіргі біздің ұлдарға үлкен жанағы сабақ, үлгі. Қарым-қатынасы, жаңағы қимылы, оның біресе бір жағына шығып, біресе бір... Женгені қорғауы. Ия, женгені қорғауы, анасы мен сөйлесуі, оның өзінің пікірі бар, оларға да қарсы тұрып, қорғағанда ол бүгінгі күннің баласы. Бірақ бүгінгі біздің балалардың оның мінезіндей мінезі жоқ. Біздердікі анандай қимылға барамайды. Қорқақ біздікі. Батылдығы, сонымен әскерге кетеді ғой. Қазақы мінез көрініп тұр. Осы қалған суға батырды дейсіз ғой. Иә, мына жақсы көрсеткен өте бүгінгі күннің, мені мен жаңа айттым ғой, бірнеше кезеңнің адамын көрсеткен бір фильмде. Ал енді... Құрметті студия қонақтары, құрметті көрермендер, Сажида ханым бізге келіп отыр. Апа, енді сөздің шыны керек, фильмнің ең әсерлі жерлерінің бірі ол фильмнің әндері. Себебі ол өлеңдерді, әнді, әуенді тыңдап отырып, кәдімгі қазақы өмірге кіріп кетесін, фильмге кіріп кетесін, өте әдемі. Бірақ көпшілік көрермендер сол фильмдегі әндердің орындаушысы Бибігүл Төлегенова ханым деп ойлады. Ал енді қазір біз көріп отырмыз, ол кісі емес, сіз екесіз. Қалай болды? Мына Гауһартастың режиссері әндерді сіз айтсаңыз екен деп өтінеміз деді. Содан мен айттым, ойланып көрейін деп сөйледім. Дедім. Ертеңіне бардым қазақ фильмге. Ертеңіне барғаннан кейін ол бастан аяғына дейін Гауһартасты тыңдады. Тыңдатты, ұнатқан болар, бірден жазып алды. Жазып алғаннан кейін маған айтты, Сажида деп сөйледі. Менің өз әнім бар еді деп сөйледі. Салтанат, есіңізде ме? Өз әнім бар еді деп сөйледі. Мен айттым, сіз маған әнін айтып беріңізші алды, мен тыңдайын дедім. Сосын қолыма сөзім берді, әнін айтып берді. Әнін айтып бергеннен кейін мен бірден ұғып алдым. Оны да сол кеште жаздыртып жібердім. Сөйтіп әндер деген Гауһартаста қалды. Вы знаете, есть несколько женщин, которые сделали этот образ. Я была в кадре. Фарида Апай Марком Шарипова, народная артистка Советского Союза, меня озвучивала, а песни спела за меня Сажида Апай. Большое вам спасибо. А всю славу получила я. Сажида ханым, сіз негізі кәсіби әншісіз ғой? Жақынмын соған. Ал енді Гауһартастан кейін тағы да фильмдерге қатысыңыз болды ма басқа? Оның алдында болған Абай жолы радиоинсценировка болды. Қазрадиоға шақырды мені. Сонда жаңа Айгерімнің рөлінде.
одан кейін мынау телевидениеден берді. Сәлима Есімесова деген режиссер болатын сол кісі қойды. «Махаббат күші» деген спектакльді. Сонда ойнадым мен. Лұқпан Есеновпен. Лұқпан Есенов комбайнер болды, мен агроном қыз болдым. Ал өзіңіздің мамандығыңыз кім негізі? Кәсіби мамандығыңыз? Менің мамандығым, мен бітірдім мұғаліммін мен вузда. Жемпиді бітірдім. Соны бітірдім, үздік оқыдым, жақсы оқыдым. Сосын ректорат мені алып қалды. Алып қалды да мен талай жылдар сабақ бердім. Осы балалар сияқты балалар тәрбиеледім, куратор болдым. Оның үстіне осы балалардың ғылыми жұмыстарын атқардым. Содан кейін оған қарамай, тек ұстаздық жұмысқа қарамай, мені жаңа ЦК комсомол деді ғой онда, кім болатын, Артур Артемьев деген бастығы. Сол кісі мені анда-мұнда делегацияға қосып жіберетін. Талай жерде болдым, Прибалтикада болдым, Вильнюста болдым, Москвада 2-3 рет болдым. Сосын біз онда курировали, жаңа енді қазақша қалай болады, курировали Кронштадт нені. Киров, несін, жаңаға, Ленинградтаға. Соған бардым. Ал енді мына фильмге, Гауһар Тас фильміне көрермен ретінде көзқарасыңыз қандай? Көзқарасым мен сізге айтайын шынымды. Гауһар Тас фильм маған өте ұнады. Фильмнің несі жетістігі неден? Сценарий жақсы. Мына алдымызда отырған Дулат Исабекович. Осындай Гауһар Тас сияқты шығармаларды жаза беріңіз, мені ұмытпай шақырып отырыңыз. Одан кейін және режиссердан. Сәжида, қандай жігіт болса да құлап түсетін ару өкінің көріп тұрсың. Талай құлап түсті ғой, талай құлап түсті. Ал бұл кезде жасыңыз неше еді? Гауһар Таста мен жаңадан 30-дан асқам. Мен 7 жасымнан бастап енді өлең айта бастадым. Өйткені өлеңді өзім өте жақсы көрдім. 7 жасымнан бастап айттым. Одан кейін жаңа Қызылордаға барғанда фестивальге қатыстым. Гаккуді айттым сонда. Сонда Қызылорда облысы мені кішкентай Гакку деп атап кетті. Одан кейін Алматыға келдім. Алматыда фестивальге қатыстым. Талай-талай нәрселерге қатыстым. Сәжіда апа, отбасыңыз туралы айтыңыз қысқа нұсқа. Отбасым. Отбасым менің Құдайға шүкір 3 қызым бар. Ақбаян, Ақмарал, Айгерім деген. Одан кейін 5 немерем бар. Одан кейін осы жақынарда шөбере туды. Ой, тәтті сондай шөбере. Жолдасым енді дүниядан озды. Гауһар Тасты 1977 жылы көрген, ол кезде біз деген сылқылдаған келіншек едік. Сол кино біздің, мына мен қызылордалықпын өзім. Кейіннен осы алматылық болдық қой енді. Сол Қызылордада бізде Алтынсарин деген кинотеатр ашылып, соған жолдасымыз екеуміз барып осы Гауһар Тасты көрген кезде мен жылаған едім. Себебі менің өзім қойшының қызым тұғым. Мына Қаратаудың етегіне қойларымызды апарып жайып, сояқта бірнеше жылдар қой баққан едік. Сол қой баққаны есіме түсіп, әрі шешем мен әкем есіме түсіп, сол киноны көргенде жылаған едім. Мына өте тамаша, өте жақсы. Біздің сол кездегі біздің өміріміз десе болады. Мысалға біз күйеуге шыққанда қайнымыздың еш уақытта атын, я қайнағамыздың атын атағанымыз жоқ. Олардың алдынан кесегүлден өткеніміз жоқ. Осының бәрін көрген кездерде бір өзіміздің өміріміз. Мысалға мына Дулат ағаны мен айтар едім, бұл кісінің көзі өте жаңағы қырағы. Иә, көргіш. Алдының бәрін көрген. Мысалға ол сол Гауһар Тас киносы қазіргі өмірменен, сол кездегі өмірмен бәрі жалғасы батыр. Негізінде Гауһар Тас фильмін айтып жатқан кезде мен сол фильмға сын көзімен қарайымайым. Неліктен? Өйткені мен сол фильмда да бір өзім бір рол орындағам. Ол фильм біздің ауылда түсірілді да, біз кішкентай балалар, 10-15-дегі балалар, сол жерде шұбырып, кедергі жасап, жүгіріп жүретінбіз. Бізді сол жерде айдап бастайтын. Сондықтан да,
жаңағы фильмге кадрға түспесем де кадрдың сыртында біз бармыз да. Сондықтан да мен жаңағы жерде сын көзбен қарай алмаймын. Мен осы жерде отырған адамдардың барлығына сол фильм үшін алғысым шексіз. Өйткені ол фильмді көрген кезде мен өзімнің сол балалық шағым, жастық шағым есіме түсіп отырады да, мен ол фильмді тек қана сүйсіне ғана қараймын. Ал Дулат аға, бүгін кеште сізді көріп, сізбен кездескенімізге өте қуаныштымын. Тек қана отбасыңыз емес, қазақ халқының бағына аман болыңыз. Сізде азаматтар бізде кем деген көп болса дейміз. Мына киноны көрдік, көргеміз өте қатты әттеген-ай, қазіргі жас қыздарымыз, бойжеткен келіндер, ене мен келіннің арасындағы жаңағы қарым-қатынастары осы сияқты болса екен деп, көбі қазір отбасын тәрбиелей алмай жүргенде, сіз бір дүниемен қазақ халқын тәрбиеледіңіз деп айтуға болады осы бір киномен. Мен Дулат аға сізге бір сұрақ қояйын деп едім, осы сценарий жазылу барысында мынау қызды сіз қалай таңдадыңыз, осы келіннің рөлінде қызды, осы мінез құлқы сіздің өміріңізде кездесті ма, или осындай болса екен деген ой болды ма сізде? Мінез құлқыңыз сіз қалай? Өте орынды. Қалай, қай қызды таңдадым? Мына актрисаны ма? Салтанатты. Жоқ, образды. Иә, жазған кезде осы салтанатты мінез құлқын осындай жаңағы қазір шыны керек ондай мінез құлқы кем деген ғой. Гауһар тас әнінің прототипі. Гауһар тас сияқты ән ол сұлулықтың символы. Сондықтан да мен салтанат сияқты жиынтық образды алдым. Қазақ әннің өзін қараңыз, сөздің әрбір сөзді қараңыз. Тұнып тұрған ұлттық колорит. Тұнтырған образ, көзіңі жас келетін өлең сөздер, қайталанбайтын, тек қана қазақта ғана болатын инабатты анаңнан сізді тапқан айналайын. Күлім көз оймағау жазық маңдай. Мұны осындай өзі, әннің өзі қыздың суретін салып беріп тұрған жоқ па? Портретін. Мен содан портретті көшіріп ала салдым. Сол кейін жаңалып шықтыңыз. Шын мәнісінде де бұл жаңағы әнді, Гауһар тасты дәл қазіргі уақытқа дейін Бибігүл Төлегенова апамыз орындаған деп ойлап келдік. Енді қарасақ, Сәжде ханым екен, сізден егер де мүмкіншілік болса, бір шумағын айтып бере аласыз ба? Міне. Көрермендерден сұраныс. Ажарың ашық екен атқаны таңдай, нұрлы екен екі көзің жаққаны шамадай, анаңнан сені тапқан айналайын. Күлім көз оймағауыз жазық маңдай-ау. Беу-беу Гауһар тас қосны құрда сыраушан жүзіңдай көрегенде, сәулем ау сабырым қалама. Құрметті студия қонақтары, сіздердің барлықтарыңызға үлкен рахмет. Біздің бүгінгі бағдарлама осымен тамам. Қазақ кино өнерінің алтын тірегіне айналған Гауһар тас фильмі 40 жыл өтсе де өз өзектілігін әлі жоғалтқан жоқ. Әдепсізден әдепті үйрен деген қазақ бір тастанның образымен талай қазақтың баласына ой салды, бір салтанаттың образымен талай қазақтың келіне ой тастады. Гауһар тас секілді қазақтың жауһарлары осындай үздік фильмдер көбейе берсін. Келесі аптада жүздескен шаман, сау болыңыздар.